Армысыздар, басты ақпараттық арна өшімісін жалғастырады. Тікелей эфирде жаңалықтар, студиядағы Азиза Мұхамеджанова. Өткен жылы 100 миллиард теңге расуа болған, яғни тиімсіз игерілген. Бұл туралы жоғарғы аудиторлық палата хабарлады. Палата өкілдері 30 миллиард теңгеден астам бюджет қаражатына қатысты заң бұзушылықтарды анықтаған. Іс құқық қорғау органдарына жолданды. Аудиторлар шамамен 1,5 процессуалдық олқылықты әшкереледі. Оның ішінде инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру бойынша жауаптылардың жүйесіз және бақылаусыз жұмысы сияқты қателіктері бар. Әсіресе мемлекеттік сатып алу бойынша ашықтық жоқ. Кей жағдайларда тауарларда негізсіз жоғары бағамен сатып алған. Аудиторлар сондай құрылыс жобаларына жүргізілетін сараптама сапасы да сын көтермейді деген қорытынды шығарды. Алматы облысында мұз ойылып, көлік суға батты. Оқыс оқиға Қапшағай су қоймасында болған. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары мұз бетіндегі көлікті көріп ескерту жасаған, бірақ балықшы тыңдамағанға ұқсайды. Сөйтіп шағын автобус суға батты. Оқиға кезінде көлікте бір ғана адам болған және ол қауіпсіз жерге шығып үлгерген. Енді жүргізуші су қоймасындағы қауіпсіздік ережесін бұзғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ал Қостанай облысында ауыз су әкелеміз деп көрші ауылға трактормен шыққан екі ер адам жолда қалған. Олар жолда қысқартпақ болып тіке тартқан, сөйтіп жүргенде трактордың дөңгелегі жарылады. Оның үстіне ұялы байланыс саясынан тыс жерде қалған. Ауылдастары полицияға хабарласып, олар құтқарушылармен бірге адасқандарды тапты. Төтенше жағдайлар қызметі сондай-ақ Жетісу облысында далада қалған жеңіл көлікті шығарды. Абырой болғанда жүргізушісі мен жолаушылары аман. Жахан жаңалықтары. Австралияда екі тікұшақ соқтығысып, төрт адам опат болды, 13-ші жарақат алған. Оқиға Голд Кост қаласынан шеткері жағалауда болған. Яғни бір тікұшақ жоғары көтеріліп, екіншісі қонуға бет алғанда бір-біріне соғылған. Куәгерлердің айтуынша бірі құлаған, екіншісі жерге әзер қонды. Апаттың себептері белгісіз, тергеу жүргізіліп жатыр. Қыстың әбігері аз емес. Филиппин аралдарының астанасы Манила әуежайында халық қара құрым. 300-ге жуық ұшақ жолынан қалды. Оның үстіне жарық сөніп қалған. Жауапты министрлік өкілдері қосымша энергия резерві болғанымен ұшақтардың жұмысы реттелмей тұрғанын жеткізді. Соңғы деректерге қарасақ, бас аяғы 56 мың жолаушы жолдан қалған. Өзбекстанда тағы бір бала уланып қалды. Бұл жолы да дәрігерлер тұмауға қарсы үнді препаратын қолданған. Жергілікті медицина қызметкенінің хабарлауынша, 3 жасар бүлдіршін қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдай өте ауыр. Бұған дейін дәл осы дәріден 19 баланың көз жұмғанын хабарлаған едік. Осыған байланысты қазір аталған препараттың таблеткалары мен сироптары Өзбекстанның барлық дәріханаларынан алынды. Фармацевтикалық саланы дамыту агенттігінің директоры қызметінен кетті. Ал Үндістан билігі Докбір Макс препаратын шығаратын компанияға қарсы іс қозғады. Қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ұлыбритания Ресейден сұйытылған газ импорттауды тоқтатты. Бұл туралы осы елдің сыртқы істер министрлігі хабарлады. Корольдік Украинадағы қарулы қақтығыс басталғалы Ресейден сұйытылған табиғи газ сатып алуды күрт азайтқан. Былтыр тек 3 миллиард текше метр тасымалданыпты. Енді атқұйрығын кестік деп отыр. Жалпы корольдіктің жыл сайынғы қажеттілігі 75 миллиард текше метр. Ал Колумбия мен Венесуэла бірнеше жылға созылған шиеленістен кейін шекарасын қайта ашты. Оған екі ел арасындағы жағдайдың жақсаруы себеп. Ахуал Колумбияда былтыр тамызда президент болып Густаво Петро сайланғаннан кейін түзелді. Нәтижесінде қос тарап өткен желтоқсан айында Антанасио Хирардот көпірі арқылы қатынасты қалпына келтіруге келіскен. Айта кетейік, бұл екі ел 3 жыл бұрын дипломатиялық қатынасын үзіп шекараларын жапқан. Оған бұрынғы Колумбия президенті Иван Дукенің Венесуэладағы президенттік сайлауды танудан бас тарту себеп болды. Ел жаңалықтары. Ұлытау облысында ұзақ жылдар бойы бала күтіп, үйде отырып қалған 14 ана мамандық иесі атанды. Олар небәрі бір айда тігінші, кондитер және маркетинг маманы болып шыға келді. Енді олар үйден ұзап шықпай-ақ, кәсібін дөңгелетіп, отбасы табысын арттыра алады.
Бір баласы ерекше күтімді қажет ететін көп балаланы Толқын Балқыбаева маркетинг мамандығын игеріп шықты. Ол жуырда білімін растайтын арнайы сертификатқа ие болды. Енді үйімде жүріп ақ қашықтан жұмыс жасайтын боламын дейді Толқын. Алған біліміміз SMM-маркетолог өзіме өте қолайлы. Үйде отырып жұмыс атқаруға, жаңағы баладан алшақ кетпей, көз алдында осы жаңағы проект аналардың барлығына осы бір керемет мүмкіндік болды деп ойлаймын. Жоба бала күтімімен үйден ұзап шыға алмайтын аналарға арналған. Мақсат оларды тегін оқытумен шектелмейді. Қатысушылардың барлығы 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз сомаға мамандығына қарай жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Егер олар кондитер мамандығын аяқтап шыққан болса, онда ол азаматшаға пеш сатып алып береміз. Құны 150 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын сомаға, яғни 450 мың теңгенің көлемінде. Бұл көмек қайтарымсыз түрде беріледі. Кез келген істі бастағанда оны қалай кеңейтуге болады? Жұмысшыларды қабылдау шарттары қандай дейді? Дегенде түрлі сұрақтар туындайды. Сондықтан жоба қатысушыларына 17 айға дейін құқықтық кеңестер беріп отырамыз. Әлеуметтік жоба қаңтарда қайта жалғасады. Қатысуға тілек білдірген аналардың қатары мол. Екінші кезеңде 30-ға тарта азаматшаны қайта даярлау курсымен қамту жоспарда. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Хабар 24, Ұлытау облысы. Ауылда ешкім ішімдік ішпейді. Бұл Қарағанды облысына қарасты елді мекен. Арам судың болмауы себепті мұнда ұрыс керіс те жоқ. Бір жыл бойы құқық бұзушылық тіркелмеген. Жалпы ішімдіксіз ауыл бастамасын әкімен учаскелік полицей бастап ақсақалдар алқасына ұсынған. Кейін ауыл тайлы таяғы қалмай түгел қолдаған. Ұялы телефонға сенімсіз болсаңыз ешкімге данныйыңызды ешқандай ақпарат бермеңіздер. Интернет машинистерін өте сақ болыңыздар. Әлібек Оспанов Тікенекті ауылында 8 жылдан бері жұмыс істейді. Жергілікті тұрғындардың бәрін таниды. Қауіпсіздік шараларын қашанда назарда ұстауды ескертіп отырады. Ол жыл басында ішімдіктен бас тартуды ұсынып бастама көтерді. Оны бүкіл ауыл құп көрген. Біздің ауылда міне участковыйымыз бар, жиі тексереді. Енді үлкен басымызбен шешесіндей адамбыз. Ол баладан сөз алып, сөгіс алғанша осылай өзі ішімдіксіз, шылымсыз осындай саудамыз жасап жатырмыз. Осы ауылда мысалы арақ сатылмайды. Арақ ішетін адам почти жоқ. Сондықтан енді арақ ішпегеннен кейін, есірткі нетпегеннен кейін ауылымыз оңды. Кеңесіп, ақылдасып шешеміз шаруаның бәрін. Есесіне ауыл жастары өнерге құмартып өсіп келеді. Домбыра үйірмесіне келетін жастардың талпынысы ерекше. Үлкендерде жастардың тәрбиесіне ішімдік кері әсер ететінін ескеріп, бүлдіршіндердің өнерін қолдап отырады. Учаскелік полицей болса, бұл бастаманы өзгелерге де насихаттауға ниетті. Жалпы Тікенекті селосында 222 тұрғын тұрады. Қоғамдық кеңесінің төрағасы мен әкіміміз бар, кездесіп қылмыстық істің алдын алу үшін жастарды дұрыс бағытқа бағыттау үшін бірігіп жұмыс атқарып отырмыз. Тікенекті ауылының үлгісін Ішкі істер министрлігі де көпке үлгі ретінде көрсетіп жүр. Күні кеше Қарағанды облысына келген Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов Шалғайдағы ауылдың әкімі Ерлан Оспановқа қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалін табыстады. Ал ауыл тұрғындары бұл марапат бүкіл ауылға көрсетілген құрмет деп біледі. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Қарағанды облысы, Хабар 24. Петропавл тұрғыны үйінде тотығыс өсіреді және бұл алдан бірді екілі емес түрлі тұқымды 50-ге жуық құс ұстайды. Әрине, түр-тұрпаты бөлек бөлме қанаттыларына ерекше күтім керек. Оның қыр-сырын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы біліп қайтты. Отдаю яичко. Потому что птенцам нужен белок. Бұл Андрей Швецовтың күнделікті күйбең тіршілікті ұмытып бір сәтке демалатын орны. Ол осыдан 12 жыл бұрын өзіне таңсық шаруаға ден қойды. Бәрі бір бөлмеден басталған, ал қазір оның ескі үйінде тотығыстар ғана тұрады. Бәрі бір жұптан басталды, сосын екеу болып көбейді. Қазір міне осынша тоты құсым бар. Оларды өсіру қиын емес. Ең бастысы су мен тамағын уақытында беріп тұру керек. Тағы бұлар тазалықты жақсы көреді. Таранып, сыланып, сипалып тұрған тотығұстар бірінен бірі өткен әдемі. Қазір оның қолында бұйра, көрмелік, сайрауық, сақиналы секілді Үндістан, Австралия тіпті саваннаны мекендейтін тотығұстар бар. Ал мына біреуі Яша. Он разговаривает сам с собой. Қазір ол айнаға қарап, өз-өзімен сөйлесіп жатыр. Арасында менің атымды айтады. Яша өте ақылды қыз. Ол бізге жақын болып кетті.
Андрей Швецов Петропавлдағы тотығыс өсіретін бірен-саран адамның бірі. Енді ол оның түр-тұрпаты бөлек жаңа тұқымын шығаруды ойластырып жүр. Айдарбек Айтмухан Бетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24. Жаңа жылдың алғашқы күнінде елде 782 бала дүниеге келді. Оның 398-і ол, 384-і қыз. Бұған қоса 3 жұп 8 баланың кіндігі кесілді. Әдеттегідей бұл жолы да Түркістан облысы алда тұр. Онда 115 бала өмірге келген. Алматыда 83, Шымкентте 69. Ал Елордада 60 нәресте жарық дүние есігін ашты. Әзірге айтарымыз осы, амандықта жүздескенше сау болыңыздар.